Жүрегіне ине қадалған сарбазға енді Астанадағы дәрігерлер де көмектесе алмай отыр. Ақ халаттылар жауынгердің ішіндегі инені алып тастауға асықпау керек дейді. Тіпті отадан кейін жуырда ғана ант қабылдаған Самат әскер қатарынан шығып қалуы әбден мүмкін екен. Сарбаздың ата-анасымен бірге ізденген астаналық әріптесім Бақтынұр Әлібай бүгін әскери госпитальге кіріп жас жігіттің өзімен тілдесіп көрді. Демалыққа бермеші мен кіріп кеттім. Самат 19-шы шілдедегі оқиғаны бізге осылай айтып бастады. Полигонда тәуліктік кезекші болып жүргенде құлап, бас киіміндегі екіне кіріп кетіпті. Іле Ақтаудағы ауруханаға жеткізіліп, артынша отада жасалған, алайда дәрігерлер инені таба алмапты. Қазір иненің біреуі кеуде тұстағы ет пен терінің арасында болса, екіншісі жүрекке жақын тұр екен. Тұра алмай қаламын, қысылып қалып, түшкіре алмай қаламын, нете алмай қаламын. Сол кезде ауырады. Енді қозғаламаймын дұрыс. Как будто шықпайтын сияқты жүрегім. Сондай болып тұрады. Үш күн бұрын сарбазды ұшақпен Астанаға жеткізген. Алайда мұнда да дәрігерлер инені алып тастауға асықпайтын сыңайлы. Тіпті Самат әскерден босатылады деп ата-анасының күдігін одан сайын үдете түсіпті. Қайтып әскерін жалғастыра ма деген едім. Жоқ, өзі баланы үйге қайтарамыз, өзі болды. Сонда қалай ол мына жерден енді иненің солай жүректе қадалып тұрған ине мысалға. Ол мына жерден енді бізді өпсіп деп шығарып салып үйіне барып өл деген әңгіме болып тұр ғой енді былай келгенде. Бірақ дәрігерлер бізге берген сұхбатында мұндай шешім шығаруға асықпау керек деді. На сегодняшний день состояние больного. Әуелі науқасты толықтай емдеп алайық. Содан кейін сарапшылардың кеңесі шешім шығаратын болады. Қазіргі кезде Саматтың жағдайы орташа. Ал Саматтың бұл халін естігелі төсек тартып қалған анасы билеттің жоғына қарамастан көлікпен сонау Алматыдан бүгін Астанаға келіпті. Осыдан бұрын 4 жасар баласын көлік соғып қайтыс болғанда аяғынан баса алмай қалған Гүлнар енді тағы бір сынақты көтере алмаймын деп отыр. 12 мүшесін сауғып жібердім мен. Маған сондағып қайтарсын, мен өзім инвалидпін. Мама, мен сізге сол қаражатты тауып, мен сізді емдетіп аяғыңыздан тұрғызам. Елдің анасы сияқты жүргізем мен сені сізді деп сөйткен. Мені сол арманы су сеппендей болып отыр міне. Бір анам бар, өзі мүгедек кісі. Анама қарауым керек. Әкем зыр жүріп жүгір жүр жанымнан. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Дәрігерлер Ақтауда жасалған отадан кейін сарбаз әлі толық оңалған жоқ дейді. Сондықтан келесі операцияны Саматтың көтер алмауы мүмкін екен. Кардиохирург мамандар жүрекке жақын дұрса да инеден әзірге қауіп жоқ деп отыр. Қашан алып тастайды? Жалпы алып тастай ала ма? Бұл сұраққа ешбір маман нақты жауап берген жоқ.